Төлеулердің тезлік системасы, телефонның номер мен бек тез ақшадың көшіру есігі. Ақшады өзіңі еде басқа адамге көшіру сүрек уақытта ол іс мәселеге айланмайды. Ол аңламылы. Сүрегі заманда ақшады көшіре әдемнің телефонның номерінің белгілі болса, бұ істі тез бітірмеге болады. Айтақ, бұ іс қалай болатағын ақында. Бұғыңы күнде телефон арқалы ара көшірулерді банктың клиентлері етпеге болайықлар, егер олар шалт төлеу системасыман байланыс тұтқан болсалар, деп айтқанда система СБП. А СБП өзінің яғынан басқа үкен Рәсей банклермен байланыс тұтады. Қайсы банклермен олар байланыс тұтқан ақында, оны таппаға олар национал системасының төлеулер сайтынды. Қайды түрініздер бар екен шалт төлеу системасыман ең басқа банклер ара көшірулерді. Айтпаға, сіз квартирада тұрасыз, ай сайын сол квартирадың иесінің шотына басқа банктен ақша көшіресіз. Әлбетте бұ үсті, сіз СБП системасымен бітірсеңіз, ол бек шалт оңайлы болып қалады. Көшіруге керек тек телефонның номері банктың атын. Сізге картадың номері, яде басқа реквизитлер керек бейді. Көшіру 1-2 секундадың ішінде толтырмаға қояды. Бұ үсті айтпаға банк сайтында өз кабинетіңізде яде мобиль қосымшада толтырмаға болады. Бірер банклер банк арқалы көшіру сервислерін ашпағада үлгіреділер. Телефонның номеріне таяна беріп. Бұғыңы күнде ол сервиспен көптілер пайдаланмайлар. Неге десең, ол сервистің комиссиясы айлақ үйкен болмаға болады. Шалт көшіру системаға көре. Өз үсін шалт төлеу системасы қалай бардырады екен. Қаряңыз бір мысалыда. Айтпаға сіз 500 мәнетті өз шотыңыздан А банктен юқ әдеміңізге шотына Б банкке көшірмеге мұрат етесіз. Бөлде, біріншілей, қараңыз, екі банкте шалт төлеу системасының списағында бар екенлерім. Екіншілей, банктың мобиль қосымшасын ашасыз. Үшіншілей, көшіру телефонның номерімен деген менюді сайлайсыз. Дөртіншілей, ақша алаяқ әдемнің телефонын номерін аласыз. Бесіншілей, көшірек ақшадың санын айтпаға 500 мәнетті көрсетіңіз телефоныңыздың өзінде. Алтыншылай, ақша көшірек банкты ашасыз. Телефон қосымшада бәрі банкілер шалт төлеу системасында бар болсалар көрнекілер. Ем тешкерулі қараңыз бәрі реквизитлерді. Егер сіз яңылыс көрмейтан болсаңыз, көшірегіңізге разы екеніңізді білдіріңіз. Ем 1-2 секундадың ішінде сіздің шотыңыз мұна тақыл ақша шешілген деген білдіру келейек. Шалт төлеу системасы басқа банклерде болған шотларды да ақшаларды тез оқ жимаға амал берейік. СББ системасы сіздің шотындағы телефонды номерімен көрмеге болады. Бір банкте менің баленші шотым бар. Телефонның номерімен пайдаланып көшірген ақша қайсы шотымға келейік екен. Ақша көшіру әрдайымда келеді. Келесілікте сіз қайсы шотты көрсеткен болсаңыз. Егер сіз сол шотты мұтқан болсаңыз, банктың өзінде білмеге болайық. Керек ақшаларға басқа шотты да ашпаға болайықыңыз. Тек оны етер үшін пайдаланып, керек банктың сайтында, өз кабинетінде, яде банктың офисінде, яде іссі йолларға тел сорғу арқасы. Шалт төлеу системасын етілген көшіруде яңылыс еберілген болса, сол операцияды қайтармаға яде ауыстырмаға болайық. Екенмен. Өкінішке бұ үсті артына тайдырып болмайды. Ақша көшіру 1-2 секундадың ішінде бола қояды. Сонадан себеп оны артына қайтармаға амал жоқ. Ақшаңызды артына қайтарып көшіріп болайық. Егер сіз ақша жіберген инсанмен сөйлесіп, ол сіздің әлді икрамлы болса, өз ықтиярман артына қайтарғысы келсе. Қайды амал бар? Менің телефоным номеріне ят әдемге қайсы банкте қайғадар шотының барын білдірмес үшін сол информацияды қалай ясырып болайық екен.
Әрі сол СБП системасы қайсы банкте сіздің шотыңыз барын ол көрсетпейді. А егер бір инсан білек болса, кәрлесе, оны білгісі келсе түртіп қарап, сол уақытта қоршалау алгоритм тез оқ істі тоқтатады. СБП системасын қолданушылар бұл системада тоқтатысы келе болса, бұл істі телефон қосымшасымен яғни өз кабинетінде яппаға амалдары бар. Егер жалғандықпен кәрлейтаған инсанлардың қолына сіздің көшіру ақшаңыз түссе не де керек болады. СБП системасы бек игі етіп қоршаланған жалғандық істер болдырмас үшін. Ама қырсызлықпен кәрлейтаған әрдайымды түрлі есіктер, түрлі жолдар қарастырып тұрады. Сонадан себеп әрдайымды сақлық, емсақлық ақында бір дақиқаға да мұтпаға ярамайды. Егер кенінде бұл іс бола қалса, банктің құлықшыларына жол таппаға мұтпаңыз.